Астана концерт залында ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналған «Жаса Қазақстан» атты концерт өтті. Кеште елордалық филармония оркестрі өнер көрсетті. Танымал ұжым Айтқали Жайымов, Нұрлан Бекенов және Арман Жайымның басқаруымен сахна төріне шықты. Сонымен қатар кеште Әли Алпысбаев пен Еркін Нұрымбетов те дирижерлік етті. Музыканттар отандық заманауи композиторлардың танымал шығармаларын орындады. Бірінші рет осы шаңырақтың астына Қазақстан композитор одағы үлкен концерт бергелі жатыр. Және де екіншісі осы өнер ордасына жақында ғана Қазақтың ұлы композиторы Еркеғ Рахмадиевтің есімі берілді. Өйткені біз үшін бұл да өте қуанышты, өйткені Еркеғ Рахмадиев Қазақстан композитор одағын 25 жыл басқарған, Құрманғазы атындағы ұлттық консерваторияның ректоры болған, тәуелсіз Қазақстанның алғаш мәдениет министрі болған тұлға. Ол біздің осындағы барлық композиторлардың атасы. Кеш бағдарламасына Серік Әбдінұровтың «Бәйге», Кенжебек Күмісбековтың «Арман» және Әли Алпысбаевтың «Алаш елі» атты қалың көпшілікке жақсы таныс шығармалар енді. Сондай-ақ Серік Еркінбековтың «Шат көңіл», Әліби Әбдінұровтың «Киелі отан» сынды туындылары шырқалды. Елордада Red Escalator атты жаңа креативті өнер орталығы ашылды. Салтанатты шара аясында Art Destination галереясы мен Luxury House бірлесіп «Таңдау өнері» атты көрме ұйымдастырды. Көрмені «Таңдау өнері» деп атауымыздың өзіндік себебі бар. Мұнда біз қазіргі заманның өнер туындыларының кең топтамасын ұсынамыз. Осылайша көрмеге келгендер өзіне не ұнайтынын, өнердің қандай бағыттары оған жақын екенін түсінеді. Мүмкін осы жобаның арқасында әрбір адам суреттерді жинап, қылғалам шеберлеріне қолдау көрсете бастайды. Көрмеде Қазақстанның үздік суретшілерінің 100-ден астам жұмыстары қойылған. Олардың ішінде Саид Атабеков, Әділ Аубекеров, Асхат Ахмедияров, Қуаныш Базарғалиев, Николай Газиев және Шамиль Гулиев сынды қылғалам шеберлерінің туындылары бар. Шын мәнінде бұл идея жаңа емес. Біз әлемдік үрдістерді ұстанамыз. Мұндай кеңістіктер Лондондағы Харатста, Мәскеудегі ЦУМ-да, Париждегі Лафайет галереясында бар. Арт кеңістік алаңында тек көрмелер ғана емес, сонымен қатар түрлі шеберлік сыныптары ұйымдастырылып, дәрістер өткізіледі деп жоспарланып отыр. Шымкент қалалық опера және балет театрында «Романсиада» кеші өтті. Дәстүрлі түрде күз айында өткізілетін кеште үздік классикалық романстар мен қазақ ән өнерінің інжу маржандары шырқалды. Мен ерекше роман тауып алдым. Ол шығарманың сөзі мен композиторы белгісіз екен. Туындының атауы «Я обратно к себе не позову» деп аталады. Роман орындау бір жағынан қиын, бір жағынан оңай деп айтуға болды. Айгүл Азатова опера және балет театрында 2008 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Ал «Романсиада» кешінде бұлбұл дауысты әнші Сергей Рахманиновтың «Не пой, красавица, премия» және Ескендір Хасанғалиевтің «Нұрлы таң» атты шығармаларын орындады. Әр айтқан сайын шығарма пісе береді, әр қырынан таныла береді. Және айтқым келетіні, романстың ариядан ерекшелігі, романс мүмкін қысқа болып жазылар. Бірақ сол қысқа уақытта сіз жаңағы тәжірибеңізді бүкіл романспен бірге өмір сүру керексіз. Композитор нені қалайды? Сөзін жазған автор нені қалайды? Екеуін үйлестіріп жаңағы жүректен шыққаннан жүрекке жетеді дейді. Сондықтан да соның жаңағы халықтың жүрегіне жеткізуге тырысып бүгін ән айттық. Ұйымдастырушылардың айтуынша, соңғы кездері жастар лирикалық жанрға бет бұра бастаған. Кейінгі толқынды әсіресе махаббат пен адалдық тақырыбы қызықтырады. Сондықтан кеш бағдарламасы әр буынды қызықтыратындай етіп құрылған. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін іс-шаралардың афишасын ұсынамыз. 6 қараша күні Нартай Бекежанов атындағы драма театрда өтетін «Әйел тағдыры» драмасын өткізіп алмаңыздар. 7 қараша күні Константин Станиславский атындағы театр труппасы «Жорж Данден или Адурачины» муж спектаклін көрермен назарына ұсынбақ. Ілияс Омаров атындағы театрда 7 қараша күні «Темір қатын» комедиясы сахналанады.